қаржылық мониторинг агенттігі алмақтық департаменті life fisgood және эрмес атты қаржы пирамидаларын ұстау фактісі бойынша күдіктіні ұстады ол жеке тұлғалардан 24 төрт пайыздан елу төрт пайызға дейінгі мөлшерде төлемдер беру уәдесімен қаражаттарын алып алған тергеу соты күдіктіге қатысты екі айға қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді тартылған қаражат көлемі жүз жиырма миллион теңгені құрады еске сала кетейік кеше қаржылық мониторинг агенттігі қаржы департаменті пирамидасы ретінде әрекет деген күдікке ілініп сондай ақ сот үкімі шыққан ұйымдардың кеңейтілген тізімін жариялаған болатын